Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және тыңдармандар. Мен Қалмағанбетова Сағира Райхан қызы, экономика және басқару кафедрасының магистрі, аға оқытушысы. Бүгінгі дәріс тақырыбымыз мемлекеттік басқарудағы адам әлеуеті. Дәріс жоспары екі бөліктен тұрады. Біріншісі – мемлекеттік басқару персоналының құрылымы, мазмұны мен сапалық деңгейі. Екінші сұрағы – мемлекеттік қызмет әлеуметтік құқықтық институт және қызмет аясы ретінде мемлекеттік қызмет түрлері. Персонал түсінігінің мазмұнын зерттеу оның екі ерекшелігін анықтауға мүмкіндік береді. Біріншісі – оны қолдану аясы тек ұйым шеңбермен шектеледі. Екіншісі – оны сипаттау барысында біліктілік термині қолданылмайды. Мемлекеттік органдардағы заманауи кадр жұмысының арнайы қағидалары бар. Бірінші қағидасы – мемлекеттік қызметшілердің кәсіп қойлығы және моральдық адамгершілік бағдары. Екіншісі – мемлекеттік қызметшілердің әлеуметтік қорғалуы, яғни оны атап айтсақ ашып, кәсіптік өнімге байланыстыра отырып, мемлекеттік қызметшілерді толығымен әлеуметтік қамтамасыз етуі. Үшіншісі – мемлекеттік қызметшілер іс-әрекетінің тиімділігі мен сапасын бақылау. Мемлекеттік органдардағы персоналды басқару қызметі мынадай функцияларды атқарады. Біріншісі – мемлекеттік органдардағы кадрлармен жұмыстың өзіндік стратегиясын әзірлеу, кадр жұмысының жоспарын әзірлеу, кадрлық әлеуетті анықтап, дамытып пайдалану, кадр құрамының оңтайлығын анықтау, кадрларды іздеу, іріктеу, жалдау, жұмыстан босату, ауыстыру және ротация, кадрлық резерв пен ротация үшін үміткерлерді анықтау, кадрлық іс жүргізу, кадрлар жұмысының тиімділігін бағалау, мемлекеттік қызметшілерді аттестациялау, мотивациялау, мүдделер жанжалын басқаруды жүзеге асыру, еңбек режимінің сақталуын қамтамасыз ету, іскерлік мансапты басқару, кадрлардың еңбек іс-әрекетін бақылау және ықпал ету, кадрларды әлеуметтік қорғау шараларын жүзеге асыру. Мемлекеттік басқару персоналының екі құрамдас бөлігі бар. Лауазымды тұлғалар және қызмет көрсетуші жұмысшылар. Лауазымды тұлғалар дегеніміз мемлекеттік органдар мен мемлекеттік басқару органдарында лауазымдарға ие болып, оларды жүзеге асырып, сәйкес мемлекеттік органның өкілеттігін жүзеге асыру бойынша басқарушылық іс-әрекетті іске асырады. Ал қызмет көрсетуші құрам оған мемлекеттік лауазымдарды анықтауды қамтамасыз ету бойынша көмекші материалдық техникалық және өзге операцияларды орындайтын жұмыскерлер. Олардың жұмысы басқарушылық сипатқа ие болмайды. Мазмұны бойынша ол инженерлі техникалық, өндірістік, әлеуметтік қызмет көрсету жұмысына жақын болып келеді. Мемлекеттік басқару персоналының бастапқы негізгі қасиеттері бар. Біріншісі ол жалпы мәдени аспектіде. Яғни бұны ашып айтсақ, жалпы дайындығы, мақсатты және құндылықты өмірлік бағдарлар, адамдар мен тіл табысу тәжірибесі, белгілі этикалық және эстетикалық дағдылар, сөйлеу мәдениеті кіреді. Екіншісі іскерлік аспектіде қоғамдық өмірдің сәйкес саласын басқару мәселелеріндегі біліктілігі, еңбек белсенділігі, қоғамдық және мемлекеттік іс-әрекет тәжірибесі, тәртіптілік, еңбек нәтижесі үшін жауапкершілік, біліктілік арттыру ептілігі. Үшіншісі тұлғалық аспектіде моральды тұрақтылық, адалдық, дербестігі, еріктілігі, шешім қабылдау, инициативтілігі, коммуникативтілігі және сенімділігі кіреді. Екінші сұраққа келсек енді, мемлекеттік қызмет туралы Қазақстан Республикасының 2015 жылғы 23 қарашадағы заңына сәйкес мемлекеттік қызмет мемлекеттік биліктің міндеттері мен функцияларын іске асыруға бағытталған лауазымдық өкілеттіктерді атқару жөніндегі мемлекеттік қызметшілердің мемлекеттік органдардың қызметі болып табылады.
ол А және Б корпустарына бөлінеді. Мемлекеттік қызмет А корпусы деп отырғамыз. Кадр резервіне іріктеудің, конкурстық іріктеудің, мемлекеттік қызметті өткеру мен тоқтатудың ерекше тәртібі. Сондай-ақ арнайы біліктілік талаптары көзделген басқарушылық деңгейдегі мемлекеттік әкімшілік лауазымдар болып табылады. Б корпусы А корпусына енгізілмеген мемлекеттік әкімшілік лауазымдар болып табылады. Мемлекеттік әкімшілік қызметші дегеніміз Қазақстан Республикасының заңдарында және Қазақстан Республикасы президентінің актілерінде көзделген жағдайларды қоспағанда өз қызметін тұрақты кәсіби негізде жүзеге асыратын мемлекеттік қызметші. Мемлекеттік саяси қызметші дегеніміз тағайындалуы, босатылуы және қызметі саяси айқындаушы сипатқа ие, саяси мақсаттар мен міндеттерді іске асыруға жауаптылықта болатын мемлекеттік қызметшіні айтамыз. Қазақстан Республикасында мемлекеттік қызмет қалыптасуының кезеңдері бірнеше кезеңге бөлінді. Алғашқы кезең 1992-1994 жылдар аралығында. Бұл мемлекеттік қызмет және мемлекеттік қызметші түсініктері осы саладағы қатынастары реттейтін арнайы нормативті құқықтық актілер болмады бұнда. 1990 жылы ортасынан бастап әлемдік тәжірибені зерттеу және халықаралық институттардың ұсынысы бойынша Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметінің нормативті құқықтық негізін қалыптастыру жұмысы басталды. Келесі кезеңде 1995-1998 жылдар аралығында бұл посткеңестік кеңістікте алғаш болып Қазақстанда мемлекеттік қызмет туралы заң күшіне ие Қазақстан Республикасының президентінің жарлығы қабылданды. Жарлық мемлекеттік қызметке түсу екі жолды қамтитын нормаларды қамтыды. Тағайындау арқылы және келісім шарт арқылы. Мемлекеттік лауазымдарға қатысты біліктілік талаптарының болмауы мемлекеттік қызметке дайындығы жоқ адамдардың түсуіне жол ашты. Екінші кезең 1999 жыл 2004 жылдар аралығы. 1999 жылы мемлекеттік қызмет туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Оның негізгі жаңалықтары төмендегідей болып табылады. Яғни мемлекеттік лауазымдарды саяси және әкімшілікке жіктеу, әкімшілік мемлекеттік қызметке халықтың тең қол жетімділігін қамтамасыз ету үшін ашық конкурстық іріктеудің енгізілуі, сәйкес білімі мен жұмыс тәжірибесі бар тұлғаларды тағайындау мақсатында әр мемлекеттік лауазымға біліктілік талаптардың бекітуі, мемлекеттік қызметке келуде және аттестациялау барысында заңды білуге емтихан тапсыруды енгізу. Мемлекеттік қызмет саласында бірегей мемлекеттік саясатты жүзеге асыратын өкілетті органдарды анықталды. Аталған жаңалықтар конкурстық мансаптық модель деп аталатын отандық мемлекеттік қызмет моделінің қалыптасуына ықпал етті. Үшінші кезең 2005-2008 жылдар аралығы. 2005 және 2007 жылдары мемлекеттік қызмет заңына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Енгізілген жаңалықтар айтып айтсақ, кадрлық саясат тиімділігін арттыру және жемқорлықтың алдын алу үшін саяси мемлекеттік қызметшілерді ротациялау институтын енгізу. Өз өкілеттігін тоқтатқан судьялар үшін әкімшілік мемлекеттік лауазымды конкурстың тыс негізінде иелену құқығын ұсыну. Келесі жемқорлық элементтері үшін жабылмаған тәртіптік алымға ие мемлекеттік қызметшілер үшін ауысым түрінде мемлекеттік лауазымдық иеленуге тыйым салу. Ауысым түрінде әкімшілік мемлекеттік лауазым иелігіне иеленуге тыйым салу. Сосын жемқорлыққа қатысты құқық бұзған тұлғалар үшін мемлекеттік қызметке орналасуға тыйым салудың енгізілуі. Төртінші кезең 2009-2010 жылдар аралығы болды. Мемлекеттік қызметті реттейтін нормативті құқықтық актілерге өзгерістер енгізілді. Себебі жемқорлыққа қарсы шараларды өткізу қажеттілігі және мүдделер жанжалы түсініктері енгізілді. Сонымен дәрісімізді қорытындылай келе, адам әлеуеті әлеуметтік прогрестің басты қозғаушы күші. Ол ішкі және сыртқы факторлардың тығыз әсерімен өзара әрекеттесуі негізінде қалыптасады.
отбасы, экономика, әлеметтік қатынастар, байланыстар және басқалары. Осы факторлардың ішінде адамға әсер етудің кең мүмкіндіктері мен тетіктері бар. Мемлекет ерекше орналады. Бұл институт қолайлы әлеметтік климатты құру және адам өмірінің қолайлы жағдайлар үшін жауап береді. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.